ішектің бірін қатты, бірін сәл-сәл кем бұра. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Қадыр Мырзәлі. Армардақ тағайын Жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ үні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы күйші, халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Ботагөз Дүнгенбаева. Қош келдіңіз студиямызға. Қош келдік, рахмет. Енді Ботагөз ханым, бізде жалпы қазақта күйші қыздар саусақпен санарлық қой. Солардың көшін бастап тұрған ол әрине біздің Дина Нұрпейісова апамыз. Сіз ол кісінің жолын жалғап жүрсіз. Енді бүгінгі бағдарламамызды Дина Нұрпейісованың шығармашылығына арнасақ. Иә, дұрыс айтасыңыз, Сәния. Саусақпен санарлық қазіргі уақытта, айта кеткенде, бұрынғы заманда ол тіптен қиын болған. Енді Дина апамыз сол заманның кезінде, сол заманда өмір сүріп, сондай бір қиын кездерде осындай өзінің өнерін жоғалтпай, талантын жоғалтпай, осы домбырасын арқалап, қара домбырасымен халыққа белгілі болған апамыз. Дина Кенжеқызы Нұрпейісова, композитор, күйші, Қазақстанның халық әртісі. 1861 жылы Батыс Қазақстан облысы Жаңақала ауданы Бекетай құмында дүниеге келген. Дина бала күнінде Дәулеткерей, Мүсірәлі, Ұзақ, Байжұмасында авторлардың күйін ырғағына келтіре тартып, төңірегі домбырашы қыз деп атаған. Қаршадай қыздың даңқын естіп, әйгілі Құрманғазы арнайы іздеп келген. Ол Динаның болашағынан үлкен үміт күтіп, батасын берген. 9 жасынан ұзатылып кеткенше өнерге баулып, жанынан тастамаған Құрманғазының төл шәкірті 1937 жылы Ахмет Жұбановтың тапсырмасымен домбырашы Сумағұл Көшекбаев Динаны Алматыға алып кетеді. Сол жылдың күзінде ұлт дарындары бас қосқан 2-ші республикалық жиында күйшіге ресми түрде сый-сияпат, құрмет көрсетілді. Ол өзінің Бұлбұл Құрманғазының Төремұрат пен Қайран Шешем атты күйлерін шебер орындаған үшін ең алғашқы сыйлығын алды. Осыдан кейін Дина Қазақ филармониясына жұмысқа алынып, оған еңбек сіңірген өнер қайраткері атағы берілді. 1939 жылы Мәскеуде өткен бүкілодақтық ұлттық аспапта орындаушылар байқауында бірінші орынды иеленді. 2000 қатысушы арасынан таңдалып алынған 9 үздік өнерпаздың бірі болды. Дина Нұрпейісова халық алдында соңғы рет 1952 жылы 91 жасында шықты. 1955 жылдың 31 қаңтарында күйші дүние салды. Қазір жолын жалғастырып жүрген негізі Дина апамыздан кейін Бақыт Қарабалина, одан кейінгі міне қазіргі таңда өздеріңізге белгілі Айгүл Үлкенбаева, сол апайымыз енді қазір сол Динаның жолын жалғастырып, қыздарының ішінде топ жарып өнерін көрсетіп жүрген қыз балалардың ішінде сол Айгүл апай. Одан кейін енді сол Айгүл апайдың артынан біз із басып міне келе жатырмыз. Енді Дина апамыз туралы айта кетсек, Дина апамыз өзіндік бір ерекше стилі бар, керемет композитор, импровизатор болған кісі. Құрманғазының ұлы шәкірті, ең сүйікті ізбасары осы Дина апамыз болған. Енді осы Дина апамыздың өмірбаяны қысқадан нұсқа күйлерінде сонда шама келгенше бір орындап беруге бүгін сіздердің студияларыңызға келіп отырмын. Бәрекелді, ендеше әңгімемізді осы жерден үзіп тұрып, бір күйін тыңдап алсақ. Жақсы, онда Дина апамыздың бірінші, мен 8 март деген күйінен бастайын деп отырмын. Бұл 8 март, сауыншы, еңбегері деген күйлері Дина апамыздың 85 жасында шыққан күйлері. Сол 85 жасын қазақ жұрты тойламақ болып, атап өтпек болып үлкен бір шара ұйымдастырады. Бұл шарада апамыздың өзі де болады, Дина апамыз, ол кезде 85 жаста. Сол совет халқына риза болып, сол кісілердің еңбектерін жаңа бағалап, осындай 8 март сауыншы, еңбегері, еңбек геройлары деген күйлерін шығарған болады. Алғыс күй дейсіз ғой. Иә. Енді сол 8 март деген күйін орындап берейін. Қабылдаңыздар. Thank you.
Бәрекелді. Шайдан алып отырыңыз. Жақсы, рахмет. Жаңа айттыңыз ғой, алғыс күйлерінің бірі деп, оның ішінде сауыншы деген болды, еңбегер деген күйлерде болды дейсіз. Енді кей деректерде айтады, бұл Дина апамыздың өзінің ойын ашық айтатын күйлер шығарғысы келді, бірақ сол кездегі репрессиялық қаталдық, жалпы енді идеологияның өзі бізге көп нәрсені ашық айтуға кедергі болды ғой. Сол кезде апамыздың шығармаларына жаңағы өзгеше атау қойып, оны қолжаулық етпек болып, кейбір жерлерде ұран қылды деген деректерде кездеседі. Оған қатысты сіздің ойыңыз қандай? Ол да әбден мүмкін. Енді ондай деректер енді ашық айтылмаған ғой ол кезде. Негізі Дина апамыз сол халқының мұңын, жаңағы ойын осы күй арқылы айтқысы келіп, талай-талай күйлер шыққан, оның бәрі өшіп те бізге жетпейді қалуы мүмкін. Енді кейінгі кездерде осы деректер бойынша енді мен аса қатты оған бір үңіліп терең бір зерттеген жоқ. Енді зерттеп жатыр ғой, әлі күнге шейін зерттеп жаңа Динаның қалған күйлері, қаншама жаңа жарық көрмеген күйлері қалды, соның ішінде болуы әбден мүмкін. Енді Дина апамыз біздің халқымызды қолдап, сол кісілерге демеу беріп, сол кезде бір сондай көңіл күй, шаттық сыйлап, осындай енді көңілдеріне бір кішкене де болсын, бір жақсы нәрсе болсын деп осындай күйлерін шығарып жатқан жөні бар ғой. Енді бұл 8 март сауыншы еңбегері деген күйлерінің аты енді басқаша да аталуы мүмкін. Енді ол жағын білмедім. Дина апамыздың өзі қарап отырсақ, өмірі бірнеше сатыдан тұрады. Қазақтың бір қилы кезеңімен тұспа-тұс келді. Мәселен, 1916 жылғы жаңа 19 бен 43 жас аралығындағы ер азаматтарды соғысқа алып кетіп жатты. Ақтар мен қызылдардың шайқасы болды. Одан кейін қазақтың басынан ашаршылық өтті. Одан кейін ол отан соғысы болды деген сияқты. Байқап отырсақ, ол кісінің шығармашылығында соның барлығы келтіріліп отырған екен. Иә, әрине, келтіріліп отырған. Енді жаңа 16 жыл деп кетті ғой, 16 жыл деген күйі бар. Бұл өте бір ауыр күй, сондай қайғы қасірет көрген қазақтың жаңағы мұңы, шері дейміз ғой. Бұл күй о баста набор деп айтылған екен. Бұл кісі енді ақырындап дайындалып жүрген ғой, жаңа 16 жыл деп айтуға да болмаған болуы мүмкін. Набор деп енді орысша бүйтіп айтып қойған, соның ішінде жаңағы бүкіл жаңағы айтқысы келген қазақтың жаңағы бүкіл проблемасы осы күйдің ішінде. Сондықтан да енді жаңағы бағанағы алдындағыны айтып кетпекші, атын дәлме-дәл айталмаған, сол атын жаңағы аттас қылып жаңағы қойып, сондай набор болған. Кейінгі кезде бұл тарихқа үңіле келе, зерттей келе 16 жыл деп, сол кездегі қайғы қасірет қой, жаңағы 16 жыл деп шығарып отырған күйі. Иә, себебі бұл 16 жылда әділетсіздік өте көп болды ғой. Байлар өздерінің балаларын жаңа жасы толып тұрса да жасырып қалып, кішкентай деп көрсетті. Бұл жерде жаңа Дина апамыздың баласы да сол соғысқа аттанған ғой, сол кезде бұл кісінің жаңа шығарған күйі ана бұйрығы деген күйі, сол кезде шыққан жаңа баласына енді бұйрық беріп, баруың керексің, біздің халықты сендер сияқты азаматтар қорғамаса кім қорғайды деп жылап отырып сол күйін шығарған екен, ана бұйрығы деген күйін. Иә, сондай күйлері шығып отырды ол кісінің. Енді Дина апамыздың тегіне қатысты көптеген нұсқалар бар. Мысалға, біреулер айтады, Нұрпейісова деген фамилия жаңағы өзінікі емес, күйеуінің есімін пайдаланды дейді. Ал біреулер айтады, 14 жасында қайтыс болып кеткен баласының есімін айта саған, себебі бізде қазақта бар ғой жаңағы ат тергеу деген сияқты, қайнатаның есімін атауға болмайды дегендей салтымыз бар. Енді неше нұсқасы бар ғой. Енді менің білуімше, ол Нұрпейіс деген өзінің атасы болған. Атасы болғанда жаңағы күйеуінің әкесі. Бұл Дина апамыз енді жаңағы күйеуге шыққанда жолдасы өте сондай жақсы адам болған, өте жаңағы Динаны қолдаған, бұның өнеріне шектеу қоймаған, және өте сол Динаны өнерін қолдап, өте сондай бір жоғары бағалаған. Иә, сондықтан да енді сол Дина өзінің жаңағы қайын жұртының жаңа тегімен кеткен ғой. Солай Дина Нұрпейіс деген негізгі ол кісінің жаңағы әкесі, атасы. Сіздің нұсқаңыз да солай? Иә. Енді неше түрлі бар шығар нұсқалар, енді менің білуімше осы. Ендеше әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, тағы бір кейін тыңдап алсақ. Жақсы. Жаңада айтып кеткен, біздің совет халқының жаңағы еңбектеріне риза болып шығарған күйлерінің бірі сауыншы деген күйі. Соны қабыл алыңыздар.
шабыт деген тылсым дүние дейді ғой, ол бір адам қатты қуанғанда, бір нәрсеге шаттанған кезе келеді дейді, немесе адам күңіренген кезе келеді деп жатады. Мынау сауыншы, жаңа айтып өттіңіз ғой, қатты риза болып сол еңбегерлерінің жаңағы ісіне тебіренген кезде тамсанғанда шыққан күйлерінің бірі. Ал дәл сондай Дина апамыздың тағы жеңіс деген күйі бар менің білуімше. Иә. Сіз менің орындайын деп отырған күйімді тура бір тауып алғандай болып отырсыз, әне. Иә, жеңіс деген күйі, мен өзім де қазір осы салымшыдан кейін жеңіс деген күйімді орындап беремін деп отырған. Жеңіс деп аты айтып отқандай, бұл совет халқының ұлы жеңіске жеткен күн, тойлаған күн ғой, 1945 жылы. Ол кезде Дина апамыз 85 жасқа келіп, сол жеңіске қуанып, халықпен бірге қуанып, осындай қуаныштан шыққан күй жеңіс. Енді жеңіс күйінің былай терең ойлы, шаттығы өте жоғары, тілі өткір. Динаның осынша жасқа келіп, 85 жасқа келіп, жаңағы өнерден алған қаншама жаңағы тәжірибесі мол, сондай бір керемет бір шыққан күйлерінің бірі деп ойлаймын. Сол өзінің тәжірибесінің арқасында сондай әсер етті деп ойлаймын. Өзім сол жеңіс күйін қабыл алыңыздар, онда жеңісті орындап берейін. Келді. Жаңа жоғарыда біз Дина апамыздың сесенінің сеңгірінен асқан кезде шығарған күйлері жайлы айттық қой. Енді тырнақалды туындыларына көшсек. Білімше ондай күйлерінің бірі бұл. Иә, рас айтасыз. Енді тырнақалды күйлері Дина апамыздың жаңа бұл өте бір күрделі, сондай бір күйлерінің бірі болып табылады. Және де менің сүйіп орындайтын күйімнің бірі. Бұдан да басқа жаңа жігер деген күйі сондай ауқымды. Енді қазір сол бұл күйіне тоқталатын болсақ, бұл күйі өзінің жаңағы Дина апамыздың құрбысы, балым деген құрбысы болады. Екі жанарынан бірдей айырылып, соқыр болады. Сол қыз жаңағы өміріне қатты налып, жаңағы қиын өмірі өте сондай қиын болады. Және бұл қыздың бір ерекшелігі керемет ән салған екен. Енді ән салғанда бұлдың үнінде сондай бір керемет дауысы бар екен.
кейін бұл қыз жаңағы семья құрып күйеуге шыққан кезде де жаңағы жолдасы түсінбей бұны таяқтың астына салып ән айтқан үшін жаңа кішкене ән айта қойса соны қызғанып бір жаққа кетіп қалса да келгенде сен кімге ән айттың жаңағы деп сондай бір таяқтың астына алған екен деседі. Негізі бұл жаңағы бұл соқыр қыздың әні деп айтылған екен, және де сол бұлбұлдың жаңа нақышына салған сол негізде шығарылған күйдің бірі, сол жаңа өзінің құрбысына, соқыр құрбысына арнап шығарған күй екен, иә, тағдырына. Сол бұлбұл күйін қабыл алыңыздар онда. Келді. Жалпы өз музыканы айтады ғой, бір сондай нәзік тіл деп сөзбен айтып жеткізе алмаған дүниені осы күймен дөп басып айта алған сияқты Дина апамыз. Енді Құрманғазы Сағырбайұлы Динаға менің оң қолыммен сенің сол қолыңды бір адамға берсе дүниеде ешкім жетпейтін керемет домбырашы шығар еді, күйші шығар еді деп өзінің үлкен бағасын беріп кеткен екен. Енді архив видеоларды қарап отырсақ та Дина апамыздың бір саусақ алысы бір ерекше ғой. Қарап отырып бір бұрын соңды ешкімнен көрмеген дүниені көресің. Сіз тура солай орындап бере аласыз ба бізге қазір көрермендерімізге? Иә, әрине. Енді Дина апамыздың негізгі жаңағы басында айтып кеттік қой, стилі өте ерекше, ешкімге ұқсамайтын. Құрманғазымен бірталай жаңағы жер аралаған, бірталай күйшілермен, күйшілердің арасында жаңағы үлкен сайыстарға қатысып өзін жақсы көрсеткен Дина. Сол кезде Құрманғазы атамыз айтқан болатын, Дина, сен енді тек қана орындаушы болмай, енді сен күй шығар деп. Сол кезден бастап жаңағы Құрманғазы атамыз байқаған ғой, бұл Динаның импровизатор екенін. Жаңағы отырған жерде бір күйді ойнаса, екінші жерге барып ойнағанда оны мүлде басқа жағынан көрсетіп, басқаша орындаған болатын. Енді Дина апамыздың қазір
қазір орындайтын күйім Науысқы деп айтылады, науайы деп. Бұл күйді енді Құрманғазының күйі деп те айтады. Осы науысқы, науайы деген парсы тілінен алғанда әуез деген оңды білдіреді екен. Және де түркі тілінен дәлме-дәл баламасы науысқы философиялық жаңа тұрғыда айтылған екен. Және науайы деген енді ойнақы, сонда бір көңілді деген жаңағы оғымды білдіреді. Яғни бұл жаңағы науысқы күйі басқа жаңағы елдің әуезін өз жаңағы ұлтына нақыштап, жаңағы әуездеп, әуенін өзіне келтіріп ойнаған деген мағына білдіреді екен. Енді бұл күйшілер, домбырашылар арасында кезінде жаңа көп ұлттық жиналатын жәрменкелер болған ғой. Сондай жерде жаңа әр жақтан келген ұлттар өз аспаптарын көрсеткен. Бұл жәрменкеде енді Құрманғазыда Динада болған деседі. Сол кезде жаңағы өзіңізде айтыватсыз, музыка тілмен жаңағы тіл білмесең де жаңағы іштеңке жаңа түсінбесең де сол музыкамен түсіндіруге болады. Не айтып отқанын түсінуге болады. Сол кезде жаңа ауыз түйіс болған бір-біріне жаңа қолдарының қимылдарымен, икемдерімен жаңағы өздері тілмен жеткізбесе де жаңа музыкамен жеткізген. Енді Құрманғазы сол жерде жаңа орыстың шымшық деген әуенін естіп соған жаңағы еліктетіп шығарған деседі. Ал негізі бұл ұршық төкпе деген күй жаңа аты да айтып тұрған сияқты. Енді Дина апамыз орындағанда бұл күйді жаңа кезіндегі әжелеріміздің, апаларымыздың ұршық еруін көрсеткен деседі. Енді осындай нұсқасы, енді науысқы деген күйін орындап берейін. Шіркін, керемет орында. Бүгін уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, Дина Нұрпейісованың шығармашылығымен көрерменімізді таныстырғаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы, күйші, халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Ботагөз Дүнгенбаева.
Ботагөз Дүнгенбаева, күйші, Алматы облыстық Сүйінбай атындағы филармонияның фольклорлық сазген ансамблінің домбырашысы, халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты, Айгүл Үлкенбаеваның арнайы жүлдесі иегері, Дина Нұрпейісова атындағы байқаудың лауреаты. Құрметті көрермен, бүгінге осы шаңырақтарыңыздан қазақтың әні мен күйі үзілмесін.